Демалыс күндері Петропавлдың орталығында орналасқан Пицца Хаус дәмханасында өрт шығып, жалын жақын маңда орналасқан көпқабатты баспанаға ауысқан. Оттың неден шыққаны әзірге белгісіз. Бүгіндері қызыл жалын әкелген шығындар анықталып жатыр. Облыс әкімі оттан шығын шеккен үй тұрғындармен кездесіп, жағдайды көрді. Оқиға сенбі күні орын алды. Пицца Хаус дәмханасында шыққан өрт біртіндеп жақын маңда орналасқан көпқабатты үйге ауысқан. Салдарынан баспананың шатыры толығымен жанып кетті. Қазір мұнда қалыпқа келтіру жұмыстары жүргізілуде. Мұна жерде екі күн бұрын орын алған өртті жанған заттар мен сыйқы кеткен ғимараттар ғана еске салады. Қызыл жалыннан әбден зәресі кеткен Ульянов 44 мекен жайында орналасқан үй тұрғындары да қазір сабырға келіп шығындарын есептеп жатыр. Ирина Худжаеваның пәтері бұл өрттен ең көп зардап шегіпті. Жалын баспанаға ауысқанда ең алдымен осы азаматшаның балконы отқа оранған. Кейін желдің әсерінен өрт шатырға көшті. Қала тұрғыны пәтерін бір жыл бұрын ғана күрделі жөндеуден өткізіпті. Здесь был Өрт сөндірушілердің барлық құрылғылары біздің үй арқылы өтті. Сондықтан су тізеге дейін осында болды. От әрі қарай ауыспасын деп, бөлмедегі суды шелектеп қабырғаларға аттық. Қазіргі таңда өрттен зардап шеккендерге қолдау көрсету жұмыстары қарқынды жүргізілуде. Бүгін оқиға орнына облыс әкімі Ерік Сұлтанов келіп, жағдаймен танысты. Тұрғындармен тілдесіп, көмек көрсетілетіндігін жеткізді. Біз тиісті қаражатты бөлдік. Ол подъездерді, шатырды және үйдің сыртқы бөлігін қалыпқа келтіруге жеткілікті. Жұмыстардың сапалы орындалуында қадағалайтын боламыз. Жуық арада барлығы қалыпқа келтірілетін болады. Айта кету керек, қазірдің өзінде мұнда қалыпқа келтіру жұмыстары жүргізілуде. Ол үшін қала бюджетінен 25 миллион теңге бөлініпті. Бүгінгі күні құрылысқа қажетті материалдар әкелініп, шатырды жөндейтін мердігер компания анықталды. Жұмыстарды Мирас Групп жауапкершілігі шектеулі серіктестігі атқарады. Барлық жұмыстар 20 шілдеге дейін аяқталуы тиіс. Әлеуметтік қорғау саласы мамандары қазір тұрғындармен тілдесіп, зардап шеккендерді анықтау үстінде. 13 пәтер анықталды. Олардың тұрғындарына 139 мың теңгеден қаржы төленетін болады. Айта кету керек, баспана шатыры 2 жыл бұрын ғана тұрғын үй-коммуналдық шаруашылығын жаңғырту бағдарламасы бойынша жөндеуден өткізіліпті. Петропавлдықтар әлі күнге дейін атқарылған шаруаның ақысын қайтарып үлгермеген. Ең бастысы, тұрғындар өздеріне уақытылы көрсетілген көмекке риза. Жұмыла көтерген жүк жеңілдемекші билік өкілдері де баспаналарын от шарпыған жерлестерімізге лезде қолдау көрсеткен. Барлығы жылдам жұмыс жасады. Өртті сөндірген соң бірден осы жердегі қалдықтар жинастырылып, түні бойы кезекшілік жүргізілді. Су, жарық, газ барлығы сөндірілген болатын. Ақырында бұларда қосылып жатыр. Билік өкілдеріне деген алғысымыз шексіз. Қызыл жалын тигізген зардап қазір есептелуде. Оттың шығу салдары да анықталу үстінде. Мағжан Ахмадина, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.